Сәлем, достар! Бүгін біз күнделікті өмірімізде жиі тұтынылатын сусындар туралы әңгімелесеміз. Бұл газдалған сусындар. Олардың ағзамызға қандай әсері бар? Қандай пайдасы мен зияны бар? Бұл сұрақтардың жауабын бірге талқылайық. Бір бөлім: газдалған сусындар деген не? Газдалған сусындар – бұл құрамында көмірқышқыл газы, су бар, дәмі әртүрлі сусындар. Олардың ішінде қант қосылған сусындар, диеталық нұсқалар және минералды су сияқты табиғи газдалған сусындар да бар. Екі бөлім: газдалған сусындардың пайдасы. Бір: шөлді басу. Минералды газдалған су табиғи түрде шөлді жақсы басады және денені гидратациялайды. Екі: ас қорытуды жақсарту. Кейбір минералды газдалған сусындар ас қорыту процесін жақсартуға көмектеседі. Үш: энергия көзі. Қант қосылған газдалған сусындар жылдам энергия береді, бірақ шамадан тыс тұтыну зиян болуы мүмкін. Үш бөлім: газдалған сусындардың зияны. Бір: қанттың жоғары мөлшері. Көптеген газдалған сусындарда қант мөлшері өте жоғары. Бұл семіздікке, тіс ауруларына және диабетке әкелуі мүмкін. Екі: газдың әсері. Артық газ ішекте кебу, дискомфорт сезімін тудырады. Үш: құрамындағы химиялық заттар. Кофеин және түрлі консерванттар ұзақ уақыт бойы тұтынғанда денсаулыққа зиян тигізуі мүмкін. Диеталық нұсқалардағы жасанды тәттілендіргіштер де ағзаға теріс әсер етеді. Төрт: сүйек пен тіс денсаулығы. Фосфор қышқылы сүйектердегі кальцийді шайып, остеопороз қаупін арттырады. Қышқылдар тіс эмалін зақымдайды. Төрт бөлім: газдалған сусындарды тұтыну бойынша кеңестер. Бір: табиғи газдалған минералды суды таңдаңыз. Бұл газдалған сусынның қауіпсіз және пайдалы түрі. Екі: қант мөлшерін бақылаңыз. Құрамын оқып, қант мөлшері аз сусындарды таңдаңыз. Үш: шамадан тыс ішпеңіз. Газдалған сусындарды шектеулі мөлшерде қолданыңыз. Төрт: салауатты баламаларды іздеңіз. Үйде табиғи лимонад немесе жеміс қосылған минералды су жасаңыз. Бес бөлім: қорытынды. Газдалған сусындар – бұл уақытша рахат сыйлайтын сусындар, бірақ олардың құрамындағы зиянды заттарды ескерген жөн. Өз денсаулығыңыз үшін оларды тұтынуды шектеп, салауатты баламаларды таңдаңыз. Достар, егер бұл видео пайдалы болса, лайк басып, арнаға жазылыңыз. Келесі видеоларда сізді тағы да қызықты және пайдалы ақпарат күтіп тұр.